Хабар арнасының тапсырысымен түсіріліп жатқан тағы бір отандық телехикая келер жылдың көктемінде жарыққа шығады. Шынайы оқуға желісімен түсіріліп жатқан туындының режиссері Серікбол Өтепберген. Қара кемер ауылы маңындағы түсіру алаңында болып қайтқан тілшіміз Жандос Айтбайұлы әңгімелейді. Күздің қара суығына қарамастан түсіру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Экшн жанрындағы 5 сериядан тұратын телехикая сценарийі болған оқиға ізімен жазылған. Яғни 2010 жылы Ақтау түрмесінен қашқан 21 адамның қанқұйлы оқиғасы сүреттеледі. Бұл жобаны түсірудегі басты мақсатымыз ұлттық ұланның шынайы бет-бейнесін көрсету. Олардың қандай ерлік жасауға дайын екендіктерін паш етіп, жастарды әскери борышын абыроймен өтеуге шақыру, дейді фильмнің бас режиссері Серікбол Өтепберген. Мен бұл проекте өмірде болған прапорщик Үмбет Қалиевтің рөлін ойнап жатырмын. Мен үшін бұл үлкен құрмет. Себебі ол ең алғаш болып оқиға орнына бірінші болып келіп, соларда бір зданияның ішінде қоршап, оларда қалған группа келгенше осы жерде ұстап отырады. Фильмде басты рөлді ойнайтын Санұржан Сүлейменов өмірде болған батыр адамның рөлін алып шығу мен үшін қиынға соқты. Бұл маған сеніп тапсырылған үлкен жауапкершілік деп түсінемін, дейді. Шыны керек, иә. Алдында түсірілімнің алдында біздің дайындығымыз болды. Кәдімгідей Нацгвардияда солдаттармен бірге бірнеше уақыт тұрып, солдаттың кім екенін түсініп, сезіп, өйткені даладан келіп, солдаттың бейнесін, Нацгвардияның бейнесін көрсету оңай емес. Қазан айында басталған түсіру жұмыстары желтоқсанда аяқталып, келер жылдың көктемінде хабар арнасынан көрсетіле бастайды. Шытырман оқиғаға негізделген фильмнің нақты қалай аталатынын қайта ойластырамыз, дейді жоба авторлары. Жандос Айтбайұлы, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.